28 маусым Бухаралық ақпарат қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай, Шымкент қаласы әкімдігінің қолдауымен футзалдан және Архан тартыстан жарыс өтті. Ақпарат саласының үздіктері тартысты жарыста белсенді ойын көрсетіп, өздерінің әмбебап екенін дәлелдеді. Сайысқа 6 команда қатысып, кім мықтыны анықтады. Турнирдің ашылу салтанатында сөйлеген қала әкімінің орынбасары Сәрсен Абайұлы қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің құттықтауын жеткізді. Ол өз сөзінде қоғамдағы бақ өкілдерінің орнына атқарып жүрген жұмыстарына тоқталды. Сондай-ақ журналистер қауым мерекемен құттықтап, билік пен халық арасында алтын көпір болып отырған журналистерге тартысты жарысқа сәттілік тіледі. Бұқаралық ақпарат құралдары бүкіл әлемде 4-ші билік есебінде саналады. Себебі журналистер халық пен биліктің ортасындағы алтын көпір іспеттес, журналистердің жегені жантақ, арқалағаны алтын деп айтсақ та болады. Сол себепті де біздің мемлекетімізде жалпы президентіміз, үкіметіміз осы журналистер қауымына ерекше көңіл бөлінеді. Сол себепті де дәстүрлі түрде жыл сайын осы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің күндері аталып өтеді. Бүгінде міне кезекті мереке келіп жетті. Біздің қаламызда да бұқаралық ақпарат құралдарына орай, осы мерекеге орай міне журналистердің арасында спартакиада ұйымдастырылып жатыр. Себебі журналистер тек қаламын қарыштап камерасына зүйлеп қана қоймай, қоғамның барлық саласында белсенді қатысады. Соның бір айғағы дәлелі ретінде бүгінгі міне журналистер арасында өтіп жатқан спартакиада, және бұл спартакиада бірінші емес, дәстүрлі түрде өтетіндігін, журналистердің осылайша өз төл мерекелерін ерекше екпінмен, ерекше бір шаппен, ерекше бір қарқынмен атап өтетіндігін көрсетеді. Сондықтан осы сәтті пайдалана отырып, біз қаламыздағы осы қалам тербеген бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдеріне тележурналистика саласында, мынау интернет ресурс саласында жұмыс істейтін барлық бұқаралық ақпарат құралдарын шын жүректен осы төл мерекелерімен құттықтап, жұмыстарына табыс, еңбектеріне жеміс тілейміз. Төртінші билік өкілдері Архан тартыс пен футболдан бақ сынады. Архан тартыстан оңтүстік командасы жүлделі бірінші орынға еленсе, екінші орында Ернұр Пресс ұжымы қанжығалады. Ал үздік үштікті Айғақ телеарнасының ұжымы жеңіп алды. Жасыл алаңда бақ сынаған журналистердің бәсекесі де қызықты өтті. Ойынның нәтижесінде футболдан бірінші орынды Ернұр Пресс жеңіп алса, екінші орынға Түркістан телеарнасы жайғасты. Үшінші орынды Отырар телеарнасы қанжығасына байлады. Бауытан Есенгелді, Дулат Ергешбай, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.